Қорғас халықаралық орталығында тәртіпсіздікке жол берген тауар тасушылар жауапкершілікке тартылады. Бұл туралы кірістер комитеті төрағасының орынбасары Жайдар Іңкәр Баев мәлімдеді. Еске салсам, бұған дейін Қазақ-Қытай шекарасының күту залында қол жүгін кіргізбек болғандар байбалам салған бейне жазба әлеуметтік желіге таралған. Салдарынан орталықта кептеліс туып, жүріп тұру қиындаған. Сондай-ақ бейнеде тауардың кеденшілері тартып алған азаматтың еденге жата қалып жылаған сәті де түскен. Жергілікті полицейлер оның мас болғанын мәлімдеп отыр. Жалпы шекарадан кіргізілген қол жүгі 25 келден аспау керек. Ал көлемді жүкті өткізетін саудагерлері декларация толтыруы тиіс. Құжатта рәсімдемеген алып сатарлар түрлі құйтырқы әрекетке баратын көрінеді. Заңсыз айналымдағы тауарлар тәркіленді. Сондықтан сондай себептерге қарама-қарсы әрекет жасайтын, сондай әрекеттер кеше жасалған әрекеттер сияқты жүргізілетін болады. Анда-санда болып жатыр. Бірақ біз қазір ішкі істер министрлігімен қосылып, ондай ол қылмыстық істеріне жататын болады. Соған бірге қосалқы әрекеттер жасайтын боламыз.